Қазақстан Республикасының сот әкімшілігі облыстарда, Астанада және республикалық маңызы бар қалаларда аумақтық бөлімшелері бар жергілікті және басқа да соттардың қызметін ұйымдастырушылық, құқықтық, ақпараттық, талдамалық және материалдық техникалық қамтамасыз етуді жүзеге асыратын сот әкімшілігі саласындағы мемлекеттік орган. Сот жүйесін жетілдіру қоғамның әділ талабы. Сот жүйесін жаңғырту реформасы дәл қазір белсенді кезеңі деп айтуға болады. Өйткені қазіргі уақытта президенттің бағдарламалық құжаттарында айтылған тапсырмалар тұрақты орындалып келеді. Мен Қиясбекова Алтынай Ізбасарқызы, 1975 жылы оңтүстік Қазақстан облысы Кентау қаласы Ащысай ауылында дүниеге келгенмін. Осы сот саласындағы еңбек жолымды 93 жылы шілде айында бастадым. Бірінші мұрағат қызметкер ретінде қабылданып, бір айдан кейін сот мәжілісінің хатшысы қызметіне ауыстым. Сол 93 жылдан 99 жылға дейін Шымкент қалалық Абай сотында қызмет атқарып, 99 жылы оңтүстік Қазақстан облысы сотына сот мәжілісінің хатшысы қызметіне ауыстым. Сот саласын таңдауыма баста теледидардан, газет журналдан оқып, осындай заңгерлік қызметке өзім әуестендім. Қызықты болды маған азаматтық, қылмыстық, жаңа талап арыздарды оқып, сол бойынша осы саланы таңдадым. Ол кезде біз қабылданған кезде жоғарғы білім сұралмайтын, тікелей бұйрықпен қабылдана беретін, кейіннен жұмыс істеу барысында сырттай оқып, жоғары оқуын бітіріп, дипломы алып алдым. Сол жұмыс барысында 95 жылы тұрмыс құрдым. Алланың берген 3 баласы бар. Қазір немерем бар. Сол отбасымен жұмысты бірге алып жүрдім. Кейін 2018 жылы Түркістан облысы құрылған кезде біздің оңтүстік Қазақстан облыстық соты Түркістан облыстық соты болып аталды ғой жаңадан. Содан кейін осы Шымкент қаласында Шымкент қалалық соты жаңадан құрылды. Сөйтіп жас мамандарды Түркістан облыстық сотына кетті да, біз бұрыннан келе жатқан мамандар осында отбасылы болғаннан кейін қалып қойдық. Сол 2018 жылдан бері осы Шымкент қалалық сотында азаматтық істер жөніндегі сот алқасында сот мәжілісінің хатшысы қызметін атқарып келемін. Біз азаматтық істер алқасындамыз ғой. Бізде енді неше түрлі талап қоюмен неше түрлі тағдырлар келеді бізге де. Енді өз қызметім өзіме ұнайды. Басты таңдап алғаннан кейін енді мамандығымыз өзіме ұнайды. Жалпы өтілім 30 жылдан асты. 93 жылдан бастап осы сот саласында қазіргі таңға дейін. Сот актілері печаттайтын машинкада басылатын ол кезде. Қазіргі таңда барлығы соттардың жағдайымызды жақсартылған заманауи құрылғылар қойылған. Қазір сот залдарында біз хаттамалар толтырылмайды әрсізбен. Барлығы аудио бейне жазбасы арқылы жүргізіліп, электронды түрде бейне таспаға жазылып, іске тіркеледі, хаттама жүргізілмейді. Сол жағынан жеңілдіктер өте көп. Жылдан жылға әртүрлі заманауи құрылғылар енгізіліп, жаңартылып жатыр. Жұмыс бабымыз жеңіл қазіргі таңда. Іш жүктемесі көп болғанымен енді жеңіміз жеңілдеді.
сотқа енді жоғын іздеп келеді ғой, адамдардың, тұлғалардың барлығы. Жоғын іздеп, осы соттан бір жақсы бір әділдікті іздеп, әділдікті іздеп келеді. Енді біз мемлекет қызметшіміз ғой, мемлекет қызметте бізде келгенімізге негізі қуаныштымыз. Мемлекет қызмет әрбір жеке тұлған өте жақсы жағынан тәрбиелейді. Шыдамдылыққа, сыпайылыққа, парасаттылыққа көп нәрсеге тәрбиелейді. Жаңағы бізге енді сотқа келген тұлғаларға жақсы жағынан сапалы еңбек көрсетуіміз керек қой біз. Сондықтан сыпай сөйлеп, олардың жоғын іздеп, тауып беруге тырысамыз. Сапалы, сыпайы қабылдап, сот отырыстарына кіргізіп, шығарып салып, керекті құжаттарын көшірмесін беріп, қамтамасыз етуге тырысамыз барынша. Жоғарғы сотта академия бар. Сол академияның жоспарына сай жылына 3-4 маман академияға оқуға барып, білім алып тұрады 5 күндік, 5 жұмыс күндік. Оқу бітірген жағдайда сертификат алынып отырады. Енді біздің жұмысымыз эмоциональный жұмыс қой. Енді барлық жағынан қызығы да бар, қиындығы да бар. Енді барлығын бірге алып жүру міндеттіміз ғой енді. Сотқа неше түрлі эмоционалды түрде тұлғалар келеді. Ол кезде енді олармен жайлап сөйлесіп, басуға тырысамыз. Және өзіміз дайындаймыз ғой негізі. Біз бұл мектеп қой біздің жұмысымыз негізі. Бұрыннан келе жатқаннан кейін мектеп. Мен енді осы атқарып отқан, көп жылдан бері атқарып отқан осы қызметімді ұнатып бастағаннан кейін жақсы көремін. Ары қарай жақсы қызмет атқаруға тырысамын. Осы қазіргі кезге дейін еткен еңбегім еленген, мінсіз қызмет үшін 3-ші дәрежелі медальмен марапатталғанмын. Жылда алғыс хат марапаттармен басшы жағынан марапатталып тұрамыз. Қоғамға пайдалы еңбек атқарып жатқаныма өте қуаныштымын. Менің осы істеп отқан жұмысымның нәтижесі басқаларға жақсылық болып тисе, жаңа қуаныштымын соған. Сот белгінің негізгі міндеті қоғам және мемлекет өмірінде туындайтын жанжалдар мен дауларды шешу. Бұзылған құқықтарды қалпына келтіру, заңдардың талаптарын бұзған үшін жауапкершілікке тарту. Қазақстан Республикасында сот белгі тұрақты судьялар, сондай-ақ заңда көзделген жағдайларда және тәртіппен қылмыстық сот ісін жүргізуге тартылған алқа заседательдері арқылы соттарға ғана тиесілі. Қазақстан Республикасында сот төрелігін тек сот қана жүзеге асырады. Ешқандай өзге органдар мен тұлғалардың судья өкілеттілігін немесе сот билігі функцияларын иеленуге құқығы жоқ. Біздің мемлекет басшысының жарлығына сәйкес сот жанындағы қызмет қамтамасыз ету департаментінің сот әкімшілігі және оның департаменттері құрылды. Және бізде жалпы департамент болғаннан кейін біздің аудан соттары бар. Аудан соттары осы уақытқа дейін жарлық шықпай тұрып
аудан соттан кеңсе меңгерушілер болған. Кеңсе меңгерушілер, яғни көп тараптар, мемлекеттік мекемелер көбісі кеңсе меңгерушінің жұмысын түсіне бермейді. Яғни олар көбісі ойлайды, осы департамент болғаннан кейін немесе судья деп есептеледі. Көбісі сөйтіп ойлайды, тараптардың көбісі халықтарда. Осы мемлекет басшысының жарлығына сәйкес қазіргі таңда олардың соттар әкімшісінің басшысы деген лауазым берілген, жұмыстарын атқаруда. Жалпы біздің департаменттің жалпы жұмысы сот төрелігін және тәуелсіз іске асыру үшін қажетті және жеткілікті жағдайлар жасау болып табылады. Сот төрелігін жүзеге асыру кезде біз оларды материалдық мен және техникалық қамтамасыз етумен және олардың ұйымдастыр талдамалық жұмыстармен айналысамыз. Біздің жәндегідей сот төрелігіне біздің департаменттің және соттың шешімдеріне біздің араласу құқығымыз жоқ. Ол конституцияда жазылған, өздеріңізге мәлім. Біз тек жәндегі сот төрелігін жүзеге асырып қамтамасыз етеміз. Қаласы бойынша жалпы 5 аудан бар жұмыс жасайды. Алайда бізде қазіргі кезде мемлекеттік басшының жарлығына сәйкес Абай, Қаратау, Еңбекші және Әл-Фараби соттары біріктіріліп, яғни бізде азаматтық ауданның соты және қылмыстық ауданның соты құрылған. Ол бізге оңтайландыру болып табылады. Олардың 4 аудан соттың төрағалары, штаттары қысқартылып, олар 2, яғни бір ауданаралық сот, қылмыстық ауданаралық соттың төрағасы және де азаматтық ауданаралық соттың төрағасы болып табылады. Және де соттар әкімшінің басшылары оларға жаңа лауазым беріп, олардың штаттары қысқартылған. Яғни айтқанда, оның мақсаты бізде өздеріңізге білесіздер, 4 аудан соттың олардың жүктемелері әртүрлі. Жүктемелер әртүрлі деген сөз, яғни мысалы Қаратау, Абайларда халық көп. Халық болғаннан кейін олар Әл-Фараби еңбекшілерде халық аздау болады саны. Не судьялардың штаты кейбір соттарда көптеу, кейбір соттарда аздау. Сол себепті бізге қазір өте жақсы болды. Қазір нагрузкалардың бәрі бір деңгейде қазір судьяларға бөлінген. Біздің жетістіктерінің бірі деп айтсақ болады. Қазіргі кезде бізде жақсы дамып отыр, роботизация, цифрландыру деген сияқты да. Бізде қазір судьяларға көмек ретінде цифрландыру модулі, цифрлық көмекші модулі, сот практикасын цифрлық аналитика сервисі қолданып жатыр. Яғни судьяларға деген олардың жәндегіде жасанды интеллект өміріміздің барлық салаларында айрықша орын алып отқаннан кейін оның жалпы өңірлердегі соттың шешімдері шыққан, мысалы олардың как бізде практика ретінде тұрады. Ол практиканың өздеріне жәндегі тақырыптарын қояды, өзінің жәндегі қай жылдар шыққан, өзінің әр жылдармен тұрады, өзінің тақырыптар тұрады. Соларды көре отырып, ол кісілер анализ жасай алады. Өздеріне осына шешім шыққаннан кейін да, как практика ретінде. Ол да біздің жетістіктеріміз бірі деп санаймыз. Және де біз судьяларды ғана емес, және де біз мемлекеттік қызметшілерді де ол кісілерді біз көтермелеп тұрамыз.
Қазақстан Республикасының сот жүйесін, Қазақстан Республикасының жоғарғы соты, Қазақстан Республикасының конституциясына және осы конституциялық заңға сәйкес құрылатын жергілікті және басқа соттар құрайды. Жоғарғы сот жергілікті және басқа да соттардың қарауына жатқызылған азаматтық, қылмыстық және өзге де істер бойынша жоғары сот органы болып табылады. Оларға қатысты кассациялық саты функцияларын жүзеге асырады және нормативті қаулылар қабылдау арқылы сот практикасы мәселелері бойынша түсіндірулер беріп отырады. Жоғарғы сот төрағадан және судьялардан тұрады. Жоғарғы сотта сот алқалары құрылады және мамандандырылған құрамдар құрылуы мүмкін. Қазақстан Республикасының жоғарғы сотының жанында ғылыми-консультативті кеңес, халықаралық кеңес және баспасөз органы құрылады. Яғни оның көтермелеу деген сөз, сот қызметкерлерге жыл соңында 2 айлық мөлшерінде бонус төленеді. Яғни ол 2022-де де 22-ші жылдан бастап жұмыс жасап атыр, 2023-те де олар және 2 айлық мөлшерде қолға алып атқан жағдайлары бар айлық мөлшерін көтермелеу ретінде. Және де айтатын мәселе, тұрғын үй бойынша жергілікті атқарушы органдардың теңгерімінен, департамент теңгерімінен 10 қызметтік пәтер алынып, толық судьяларға бөлінген. Яғни бізде де басқа да судьялар кезекте тұрған судьяларға біз департамент тарапынан жоғары сотқа да, сот әкімшілік жоғары сотын сот әкімшілікке де біз былай хат жазамыз, және әкімшілікке жазамыз өзім жергілікті органдарға. Қосымша айтатын мәселе де ол жәндегі біздің соттар біріктірілген екен 4 аудан. Орталық мұрағат деген біз централизованный архив дейді орысша айтқан, централизованный архив құрудамыз. Қазіргі таңда ол жұмыс жасалып жатыр. Қазіргі таңда бізге штат бөлініп жатыр. Яғни орталықтан мұрағат деген сөз ол барлық жәндегі біздің 4 ауданның, 4 аудан болсын мамандандырылған соттардың мұрағатының бәрі бір жерде, яғни ортада тұрады. Орталықтандырған мұрағат деген сол, оған арнайы штат бөлінеді, арнайы жәндегі мамандары бар. Яғни бізге өңдеуге, оны және де қадағалауға, және де тараптардың мысалы запрос жасаса, тиісті сол бөлім атқаратын болады, мамандар атқаратын болады. Бүгінде бұл салада маман тапшылығы сезіледі. Маман тапшылығы сезіледі, себебі бізде өздеріңізге мәлім мемлекет қызметшілерінің айлығы көтерген, бірақ енді жетіңкіремей қалуы да мүмкін кейде, да сол үшін және дегідей бізде бонусын шкаланы сол үшін қосқан, әр жылдың соңына қарай екі рет ақылы береді деп. Қазіргі таңда бізде мемлекеттік, яғни департаментте 200-ден аса қызметкерлер жұмыс жасайды. Ол және басшылық құрамды бәрін қосқандағы. Яғни біздің және хатшылар дегеніміз, және судьялардың және жұмыстарын ұйымдастырады. Яғни судья өз соттарын жүзеге асырады, ал біздің ақысы ұйымдастырады, тараптарды шақырады, немесе соттың шешімдерін жолдайды. Тағы сол сияқты. Тараптар және біздің департаментті түсінбейтін себебі көбі сот орындаушылар ма деп ойлайды. Сот орындаушылар ма деп. Біздің осыдан 4-5 жыл бұрын, яғни сот әкімшілігі администратор судов болып аталғанбыз. Біз администратор судов кезінде, я расында да сот орындаушылар осы администратор судовтың ішінде болған. Кейін біздің жәндегідей өз олар ғана юстицияға берілген қазіргі таңда. Көбіз әлі күнге дейін соны түсінбеуде, сот орындаушылар деп ойлап бізге әлі келеді, жүгінеді. Біз ондай бізде, былай айтқан, сот орындаушылар бізде жоқ. Департаменттің жұмысы сонда біздің судьялардың сот төлегін жүзеге асыру кезде тәуелсіз болуға біз тек қана материалдық, техникалық қамтамасыз етіп отырамыз.
Айта кетейік, президент биылғы жолдауында соттың құзыреттілігін аумақпен шектемеу қағидатын енгізуге қатысты жоғарғы соттың ұсынысы туралы айтқан болатын. Бұл жүйенің мәні, егер қаралып жатқан іс көп болса, онда соттың аумақтық орналасуына қарамастан, оны арнайы IT бағдарлама арқылы жүргізуге болады. Яғни талапкер мен жауапкер бір аймақта, ал соттың басқа аумақта болуына мүмкіндік бар. Бірақ бұл үшін тараптардың келісім болу керек. Статистикалық есептерді жүргізу. Жоғарғы соттан түскен тапсырмаларды уақытылы мерзімде орындау. Тексеру нәтижесіне анықтамалар түзу. Алқа төрағасының жеке қабылдауын ұйымдастыру, есебін жүргізу. Сол сияқты бірқатар жұмыстарды орындаймын. Мен үнемі статистикалық мәліметтерді жүргізіп отырғандықтан өзіме енді байқалады ғой. Азаматтардың қазір құқықтық сауаттылығы артқан бұрынғыға қарағанда. Адамның тағдыры таразыға түсіп, сол таразыны әділдікті ұстанып, таразын тең ұстауға тұрсатын сот саласы әрине ауыр, әрі жауапкершілікті қажет етеді. Сондықтан енді әртүрлі жағдайлар болады, қызық жағы болады. Біреулердің мәселесін көріп, қиыншылық жағында түсініп көріп жатасын. Сондай енді жағдайлар кездесіп жатады ғой, енді 20 жылдың ішінде көп нәрсені өз тәжірибемде жинақтадым, үйрендім деп айталам. Енді сол 20 жыл аралығында сот отырысын ұйымдастыру, сот отырысының хаттамасын жүргізу, құжаттарды рәсімдеу, жаңағы іс құжаттарын рәсімдеу, сол сияқты біраз нәрселерді үйреніп біліп жатырым, әлі де үйренетінім көп деп ойлаймын. Бұл ұсыныс сыбайлас жемқорлыққа қарсы тиімді құралға айналып, бүкіл еліміздегі соттардың жүктемесін біркелкі бөлуге ықпал ететіні анық. Идея аяқ астынан пайда болған жоқ, пандемия кезінде соттардың істерді қашықтықтан қарауы белгілі бір дәрежеде оның артықшылығын көрсетті. Бұл сот ісін қарау барысында уақыт пен ресурстарды айтарлықтай үнемдеу деген сөз. Жалпы соттарды аумақпен шектемеу туралы ұсыныс өте өзекті мәселе. Бірақ оны жан-жақты зерттеу қажет, барлық мәліметті есептеп, ықтимал қатерді ескеру керек деді мемлекет басшысы. Thank you.
95 жылы осы сот саласына келдім. Соттар әкімшісі Шымкент қаласының бойынша департамент ішкі қауіпсіздік бөлімінің аға сот приставының қызметін атқарамын. Менің қызметіме кіретіні ішкі қауіпсіздік. Мысалы қалғанда осы ғимаратты, осы сот ғимаратын және де сотқа келушілерді, сот қызметкерлерін, судьяларды ішкі қауіпсіздігін қамтамасыз етеміз. Сот процесс кезінде тәртіп бұзушыларды қадағалаймыз. Мысалға айтқанда, жаңағыдай мынау сот процесінде екі жақ келеді. Біреуі жеңеді, біреуі жеңіледі. Соның екінші әрине ренжіп кетеді. Шамалы сөйлегісі келеді, неғылы келеді. Сондайлардың бәрін біз алдын ала отырамыз. Сот приставтарының жұмысы солай. Осы соттың жаңағы үкімдерін, ұйғарымдарын біз орындауға міндеттіміз. Сот приставтарының жұмысы заңға сәйкес. Сосын мынау сотқа келмей, сотқа құрмет көрсетпей қашып жүргендерді мәжбүрлеп алып келеміз сотқа. Сосын мынау соттың ұйғарымымен тағайындалған сот сараптамаларына барамыз. Сол жерден қадағалаймыз. Сол сараптаманың өтеуіне жағдай жасаймыз. Соларды жаңағы екі жағын сол сараптамаға алып келуге тиіспіз. Онсыз өтпейді. Мемлекет басшысының тапсырмасымен Сенатта сот жүйесін реформалау жөніндегі жұмыс тобы құрылды. Топ құрамындағы депутаттар, адвокаттар, заңгер, практиктер, ғалымдар, мемлекеттік органдардың өкілдері өздерінің және біздің бастамаларымыз талқылайды. Бұл нәтижелі қадам, себебі мұндай алаң тек шағымдарды емес, сот қызметтерін тікелей пайдаланушылардың нақты ұсыныстарын тыңдауға мүмкіндік береді.